Мемлекеттік тұрғын үй жинақ банкінің салымшылары Алматы құрылыс басқармасы мен АГС Плас компаниясының өкілдері соңғы айда бір үлкен отбасына айналған. Құрылыс басқармасының апелляциялық шағымына байланысты бүгін олар қалалық сотта бас қосты. Бұған дейін құрылыс басқармасы АГС Пласты өз қызметін салғырт жасады деп ауданаралық сотқа шағымданған болатын. Мердігерлер жұмысынан кінәрат таппаған сот құрылыстың аяқталуы үшін сметалық құжатқа 521 миллион теңге енгізу керектігін тапсырғанды. Салымшылар болса, 6 ай бұрын тоқтап қалған құрылысқа жан бітірмейтін сот процестерінен шаршағандарын айтады. Шаршаймыз, біздің өзіміздің жұмысымыз бар, оның арасында үйіміз, бала-шағамыз бар, оның арасында біз уақыт тауып жұмыстан сұранып, қанша рет мысалы сотқа, пресс-конференцияға, оның арасында басқа мысалы Алматы құрылыс басқармасына бардық, банктің өзіне барамыз. Оның ішінде даже жаңағы мердігер компанияның барғанда кезіміз болады. Өткен жылдың аяғында мамыр 5 және 6-дағы мына 16 қабаттан тұратын 5 үйде 375 отбасы қоныстанулары тиіседі. Алайда құрылысшылар да, құрылысты қадағалаушылар да сот залдарына ауып кеткен. Қол жетімді баспанаға қол созғандардың бірі Мағлұмжановтар отбасы. Жас отаға олы тар жерде өспесін деп тәуекел етіп, екі бөлмелі пәтер алуға ниет етіпті. Үш жыл ай сайын 75 мыңнан банкке салып отырған ол, президенттің бастамасымен ашылған бағдарлама соңы сүйір құйымшақталып кетеді деп ойламадым дейді. Осы квартираға біз 80 мың төлеп. Мен зарплатам. Не болмаса, құпия болмаса да айтсам, 150 мыңды алам. Киім продукты болып болды. Киім ана азық-түлік нелері бар. Содан кейін қалған әр ай сайын 30 мыңдай қалып, оны біз бүйтіп ұстап отырамыз, бір нәрсе болып қалады, білесіз. Андай мында дәрі дәрмегі ауырып қалады, анда жүгіресіп. Жер мен үй елімізде ушығып тұрған проблема, сондықтан тыныштық пен тұрақтылықты жиі айтатын билік үлескерлер салымшылар мәселесінде оңды шешім шығаруы тиіс дейді сарапшылар. Өзінің жеке мүддесінен келген кезде, өзінің қаражаты, өзінің жағы жанайқай шыққан кезде халықтың белсенділігі де, наразылығының градусы да артатыны анық. Үлкенді-кішілі шаңырақтарды, үлкенді-кішілі жаңа өзендердің қайталамаймыз дейтін болсақ, онда осы құрылыс нарығындағы және ипотека нарығындағы жағдайды реттеуге кірісу керек сияқты. Апелляциялық шағымды жабық есік жағдайында өткізген судья өз үкімін көп күттірген жоқ. Аудандық соттың шешімін өз күшінде қалдырды. Салымшылар құрылыс басқармасы кассациялық сотқа шағым түсіріп, сақалды құрылыс сол қалпында қалама деп қауіптенеді. Өйткені жыл аяғына дейін тұрғын үйлер бітпесе, жетпей тұрған қаржы 2014 жылдың бюджетінен бөліне ме, бөлінбей ме, ол жағы тағы да белгісіз.